Аса рахымды, мейірімді Алланың атымен бастаймын. Аллаға мадақ, оның елшісі Мұхаммедке Алланың салауаты мен сәлемі болсын. Ассаламу алейкум, қадірменді жамағат. Алла нәсіп қылса, бүгінгі бір оқылатын сүрелерге бір қысқаша бір тоқтағым келіп тұр. Өйткені біздің қарияларымыз Құран оқып жатқан кезде жалпы қандай сүре оқылып жатыр, ол сүренің негізгі қандай мағыналар қамтыған, біз оны біліп тұрғанымыз дұрыс болады. Кеше біздің қарияларымыз Ниса сүресін бастады. Ниса сүресін иншалла бүгін аяқтайды. Кейін келесі ұзын сүрелердің бірі Майда сүресіне кіріп кетеді. Жалпы Ниса сүресіне қысқаша тоқталатын болсақ, Ниса сүресі қадірменді ағайын 176 аяттан тұратын сүре. Ниса. Ниса деген бұл әйелдер деген. Алла Тағала бұл қасиетті Құран-ы Кәрімнің осы Ниса сүресінде көптеген әйелдердің құқықтары баяндалынады. Әйел адамдарға қалай мәміле жасау керек? Әйел адамдарға қалай жақсылық жасау керек? Олармен қалай өмір сүру керек деген Құран-ы Кәрімде Алла Тағала осы сүреде бізге айтады. Жалпы бұл Құран-ы Кәрімнің осы сүресі 3-ші хиджри санада жылда түскен дейді. 3-ші хиджри жылда түскен дейді. Және де бұл сүренің аяттары 8-ші жылда түскен дейді. Қараңыз, сонда шамамен 5 жыл түскен осы сүренің аяттары. Бірақ ғалымдар айтады, бұл Ниса сүресі түскен кезде, бұл аяттары түсіп тұрған кезде араларында кейбір сүрелерде түскен дейді. Сонда біз бұл жерде мына нәрсеге жіті мән беруіміз керек. Пайғамбарымыздан Құранды жазып отырған сахабалардың өте сақтығы сонда. Ешқандай аяттарды басқа бір сүрелермен араластырып алмау. Ниса сүресі 5 жыл түскен. Сонда қараңыз, араларында сүрелер түсіп тұр. Бірақ соған қарамастан сахабалар аяттарды шатастырмаған. Өйткені олар уахиға, Алланың бұйрықтарына бекем болғандығы соншалықты, аманатқа қиянат жасамаған. Өте сахабалар зерек болғаннан кейін бізге 5 жылда түскен сүре қазір толыққанды біздің қолымызда тұр ағайындар. Қадірмен жамағат, жалпы бұл сүреде Алла Тағала мына жемқорлықты, біреудің ақысын жеу, әсіресе мына жетімнің ақысына қол салудың өте лас екендігін баяндайтын аяттарды айтады. Сонымен қатар зұлымдық жасау, іріткі, фитнадан сақ болуға да Алла Тағала осы жерде көптеген аяттарды келтіреді. Сонымен өте маңызды аяттардың бірі мирас. Дүниеден озған адамның артынан қалатын дәулеттің қалай бөліну керек екендігін Алла Тағала Құран-ы Кәрімде ашық айтып қойған. Осы қалай бөлінеді, марқұмның артындағы қалған дүниенің кімнің ақысы бар, қаншалықты, ол толыққанды Алла Тағала осы Ниса сүресінде баяндаған. Ниса сүресінен бір аятқа тоқталамыз. Уәлләдина юнфиқуна амуалахум риаа ан-нас. Мына мал-мүлікті жұмсаған кезде рия үшін, біреулер мені мақтасын, біреулер мені айтсын деп жұмсайтын адамдар дейді. Уәлә юминуна биллахи уәлә биль-яумил ахир дейді. Олар дейді, Аллаға және ахирет күніне иман келтірмеген адамдар дейді. Қараңызшы, Құдай сақтасын, кейде бір амалды жасап тұрып, біреу көрсінші, біреу бір мақтасыншы деп қалса, Алла сақтасын. Бұл Аллаға және ахирет күніне иман келтірмеген адамның ісі болады екен. وَمَنْ يَكُونِ الشَّيْطَانُ لَهُ قَر۪ينَ فَسَاءَ قَر۪ينَ. Кейбір адамдар шайтанмен дос болады дейді, шайтанға жақын болады. Сол шайтанға жақын болған адам дейді, қандай жаман дос өзіне алыпты дейді. Сондықтан қадірменді ағайын, өте сақ болу керек. Ниса сүресінің жалпы аяттары осындай. Енді мен қысқаша Майда сүресіне тоқталамын. Майда сүресі 120 аяттан тұрады. Майда деген бұл дастархан деген. İsa пайғамбардың ізіне ерген хаварилар бар. Хавари. Біз мысалы Мұхаммед алейхиссаламның ізіне ерген бұл сахабалар болса, İsa пайғамбардың ізіне ергендерді хаварилар дейді. Хавариун. Осы хаварилар İsa пайғамбарға дастархан түсірші деп Алладан сұрашы дейді. Дастархан. Сонда Алла Тағала өзінің құдіретін көрсетіп, İsa пайғамбарды қолдап дастархан түсірген. Міне сондықтан бұл сүренің аталу себебі қадірменді ағайын дастархан деген. Енді бұл жалпы дастарханға қатысты өте қысқа ғана бір 3-4 аятта ғана келеді. Сүренің екінші бір аты бар,
Bunu uqut deyit. Kelisimder. Kelis sözler degen bu sürenin ikinci mağınası var eken. Ойткені бұл сүреде Алла Тағала жалпы момын адамның басқа дін өкілдерімен қалай мәміле жасау керек, олармен қалай байланыста болу керек екенін бәрін жіті баяндайды екен. Сонымен қатар қадірменді ағайын, Маида сүресінің бір ерекшелігі бұл сүреде Құран-ı Кәрімдегі «Я айюхәлләдіне әмәну» «Ва иман келтіргендер» деп басталатын аяттар негізінен осы сүрелерде көбірек келеді екен. 16 жерде келеді екен. Я айюхәлләдіне әмәну деп басталатын аяттар осы мына Маида сүресінің 16 жерінде келеді екен. Көрдіңдер ме? Ибн Аббасқа ұқсағандар, сахабалар Я айюхәлләдіне әмәну деген аят келсе дейді, құлақтарыңды дұрыстап түріңдер дейді. Өйткені Алла ол жерде сізбен біз үшін, дүниеміз үшін, ақыретіміз үшін өте маңызды бір нәрсені айтады дейді. Сондықтан Құран-ı Кәрімнің «Уа иман келтіргендер» деп басталған аяттарына жеті мән беріңдер дейді. Мәйда сүресінде иншалла біз ертең кейбір аяттарға тоқталамыз. Қазір бір аятпен біз тоқтайық. «Яхди бихи Аллаху ман иттаба' ридуанаху субуля салам, ва юхриджуху мина зулумати иля нури би изних, ва яхдихим иля сиратин мустақим». Алла Тағала қасиетті Құран-ı Кәрімнің осы Мәйда сүресінде айтады, Құран арқылы Алла Тағала өзінің разылығын алғысы келгендерге амандық, есендік жолына бастап қояды. Және оларды қараңғылықтан нұрға шығарады. Және оларды өзінің тура жолына бастайды дейді. Қадірменді жамағат, хидаят тура жол Алладан. Алла кімді тура жолға салады, оны ешкім адастыра алмайды. Алла кімді адастырса, оны ешкім тура жолға сала алмайды. Сондықтан біз осындай қасиетті Рамазан айында Алланың үйіне келіп отырғанымызға ең бірінші біз Аллаға алғыс айтуымыз керек. Алла біздің жүрегімізді, біздің жан дүниемізді, біздің қалбымызды өзінің ең жақсы көрген үйіне бұрып қойды. Алла бұрмағанда ешкім бұра алмайды. Сондықтан пайғамбарымыздың өзі Алланың салауаты мен сәлем болсын тастамайтын дұғасының бірі «Я муқаллибал құлуб» «Уа жүректерді, қалыптарды бұрып жіберуші Алла» Қалип, қалби әлі дейін. Менің жүрегімді, менің жан дүниемді өзінің дініңе, өзінің иманыңа бұр жіберші деп пайғамбарымыз өзі күнделікті дұға жасайтын болған. Сондықтан хидаяттың иесі Алла, біз Аллаға сан шүкірлер айтуымыз керек. Осындай Рамазан айында, осындай мешіттерде, жамағатпен, тарауих намаздарында қарияларымыздың артында тұрмыз. Бұл Алланың сізге берген ең үлкен нығметі, ең үлкен сыйы. Алла баршамызға жар болсын. Иншалла тарауих намазымызға кірсек. Уа ахиру дауана, әл хамдулиллахи роббиль аламин.